Трамс балабақшада тамақтану ақсығын баттады. Енді ақтөбелік ата-аналар балаларының мектепке дейінгі білім беру ұйымдарындағы азығына 100 теңге артық жұмсайтын болды. Бұл өзгеріс қала әкімінің өткен жылғы 90 айында қабылданған қаулысына байланысты болып отыр. Аталған қаулыда 1 қаңтардан бастап мектепке дейінгі ұйымдарда тамақтану сомасы 500 теңгеге дейін өсетіндігі көрсетілген. Ал бұрын төлемақы мөлшері 400 теңге болатын. Нормативтік құқықтық құжат әділет органдарында 24 қаңтар күні тіркелді. Осы құжаттың негізінде қалалық білім бөлімі балабақшалар төлемақысының өскендігі туралы бұйрық шығарыпты. В приказе отдела образования указано, что оплата за питание с родителей в размере 500 тенге. Ақтөбе қалалық білім бөлімінің 30 қаңтардағы бұйрығында ата-аналардан 500 теңгеге дейін өскен төлем 1 қаңтардан жиналатындығы көрсетілгенімен, қаңтар айы өтіп кеткендіктен тамақтану үшін қосымша ақы талап етілмейді. 500 теңге көлеміндегі ақы 1 ақпаннан бастап енгізіледі. Осыған назар аударыңыздар, ал бұрын 400 теңге болатын. 400 теңге в детских садах.